Excel Grade 7, page 16. 7 сыныпқа арналған Excel кітабының 16 бетін өтетін боламыз. Exercise 1. Бірінші жаттығу. Read the benefits of hobbies below. Tick the statements that are true for you. Төмендегі хоббилардың пайдасын оқы. Сен үшін шындық болған сөйлемдерді белгіле. Яғни птичка қою керек бұл жерде. Can you think of any other benefits? Басқа да пайдаларын ойланып көр хоббидің. Оқимыз. My hobby. Менің хоббиім helps me deal with stress. Маған стресспен күресуге көмектеседі. Relaxes me. Мені демалдырады. Challenges me. Мені шыңдайды. Means I can meet new people. Мен жаңа адамдармен танысамын деген сөз. Keeps me fit. Сымбатымды сақтайды. Gets me out of the house. Мені үйден шығарады дейді. Helps me forget about my worries. Менің уайымдарымды ұмыттырады. Makes me feel free. Маған бостандық сыйлайды, еркіндік сыйлайды дейді. Енді сіздер қайсысын таңдайсыздар, қай вариантты? Сол вариантқа өзіңіз, мысалы, relaxes me, сізді демалдыратын болса, хоббиіңіз сол жерге птичка қоясыз. Сымбатыңызды сақтайтын болса, keeps me fit деген жерге птичка қоясыз. 1b. Why do people need to have a hobby? Tell the class. Бұсын орындаймыз бірдің. Адамдарға не үшін хобби керек? Сыныпқа айтып бер. Былай жазсаңыздар болады. A hobby is a good way to spend free time usefully. It teaches us new things and develops our imagination. Хобби адамдардың бос уақытын тиімді өткізудің бір жолы. Ол бізді жаңа нәрселерге үйретеді және қиялымызды дамытады. Through hobbies, we can relax and reduce stress. Хобби арқылы біз демалып, стрессті азайтамыз. They also teach us patience. Сондай-ақ ол табандылыққа үйретеді. That's why it is important for everyone to have a hobby. Сондықтан да әрбір адамның өз хоббиі болу маңызды. 1c. In pairs, invent a hobby. Think of its name, how to do it. What makes it special? Present it to the class. Бірсі. Хобби ойлап тап. Аты, қалай жасау керек, оны не нәрсе ерекше етеді. Сол туралы сыныпқа айтып беру керек. Былай жасайықшы. Аспанды бояу деген хобби туралы жазайық. Sky painting. How to do it дегенге былай жазасыздар. People fly kites with big white surfaces. Адамдар үлкен ақ қағаз сияқты көрінетін батпырауықтарды ұшырады. Instead of pictures, they use colored smoke and light projectors to paint the sky. Сурет салудың орнына түрлі түсті түтін мен жарық проекторларын қолданып аспанда сурет салады. What makes it special? Оны не нәрсе ерекше етеді? It combines art and outdoor activity. Бұл өнер мен ашық ауада демалуды біріктіреді. Everyone can see the painting together in the open air. Суретті бәрі бірге аспаннан тамашалай алады. It's creative, fun, and also helps people spend time outside. Ол шығармашылықты дамытады, көңілді әрі пайдалы уақыт өткізуге көмектеседі. Exercise 2. Екінші жаттығу. Do the quiz. Mark the sentences true or false. Куизді орындаймыз. Мұнда сіздерге берілген сөйлемдерді true, шындық немесе false жалған екен белгілеуіміз қажет. 1. Paintballing can be done indoors and outdoors. That's true. Шындық. 2. Alex Jacobs is 16 years old. That's false. Жалған. 3. Pygmies are the tallest people in the world. False. Жалған. 4. Genghis Khan was the world's first falconer. That's false. Жалған. 5. There are sanctuaries in Kazakhstan for endangered birds of prey. That's true. 6. There is nowhere to go skateboarding in Almaty. That's false. Жалған. 7. There are lots of different martial arts. That's true. Рас. Exercise 3. Үшінші жаттығу. Go through module 1 and write
a true-false quiz of your own. Бірінші модульдегі мәтіндерге барып, өзіңнің нұсқаңдағы true-false'ты жасау қажет. Бұлай жасасаңыздар болады. 1. Jack Stanford is 17 years old. That's false. Бұл жалған. Оның жасы 15-те. Негізі жауабы 15 болу керек. 2. Alex Jacob's favorite game is Call of Duty. That's true. Бұл рас. Шындық. 3. Astana has a new skate park at the Central Park of Culture and Recreation. That's false. Бұл жалған. Алматы болу керек жауабы. Алматыда сонда жаңа парк бар. 4. Nearly every town in the UK has a range of martial arts schools and clubs. That's true. Бұл рас. Шындық. 5. Many teens play video games to relax in their free time. That's true. Шындық. 6. Martial arts are easy. That's false. Жекпе-жек өнері оңай емес. Сондықтан that's not easy болу керек жауабы. Exercise 4. Song. Төртінші жаттығу сіздерге өлең берілген. Busy деген. Read the title. Тақырыбын оқы. What could the song be about? Бұл өлең не туралы болуы мүмкін дейді. Busy деген бізде занятой деп аударылады. Қазақша қолы бос емес. 4A-да This song is about a person whose schedule is very busy. He always has something to do and is busy every day of the week. Деп жазсаңыздар болады. B. Read and write the person's routine. Compare it with your routine. Төрттің басы мына адамның күнделікті рутинасын оқып, өзіңдікімен салыстыр дейді. Ол адамның рутинасын айтайық. Monday, play football. Tuesday, meet friends. Wednesday, play basketball. Thursday, go shopping. Friday, go swimming and ride a bike. Saturday, watch TV and stay up very late. Sunday, have fun. Page 17. 17-ші бетке келіп қалыппыз уже. Module 2. Екінші модуль басталады екен. Exercise 1. Look at the pictures. Бірінші жаттығу суреттерге қара дейді. Listen and repeat. Тыңда және қайтала. Chat on social media. Әлеуметтік желіде сөйлесу деп аударылады. Send a text message. Бұл бізде хабарлама жіберу. Мысалы, сіздер WhatsApp-тан текстовой сообщение жібересіздер ғой. Соны айтамыз. Обычный переписка ғой. Chat on Skype. Skype арқылы сөйлесу. Face to face. Бет-бе-бет сөйлесу. Talk on my mobile. Ұялы телефон арқылы сөйлесу. Send an email. Электронный пошта арқылы хат жіберу. Send a letter. Бұл кәдімгі хат жіберу. Яғни почтаға барып деген сияқты. Talk on a landline. Бұл қалалық телефонмен сөйлесу. Екінші жаттығу. Use the phrases with often, sometimes and never to make sentences. Often бізде жиі деп аударылады. Sometimes кейде және never ешқашан деп аударылады. Осы сөздермен қазір сөйлем құрастыру керек. Және жаңа сіздерге берілген фразалар бар. Мысалы, face to face, send an email деген сияқты. Солармен сөйлем құрастырайық. I never talk on a landline. Мен ешқашан қалалық телефонмен сөйлеспеймін. Яғни қалалық телефон деген түсініп тұрсыздар ма? Ол деген определенный бір жерге барып, қазір бірақ ондай нәрсе жоқ сияқты, кажется. Бұрын болды негізі. Бір жерге барасың, сосын телефонмен сөйлесесің, анда очередь күтесің деген сияқты. Бірақ қазір барлығында да телефон бар ғой. Сондықтан это не актуально. Okay, next. I often talk on my mobile. Мен телефонмен жиі сөйлесемін. I sometimes send an email. Мен кейде электронды хат жіберемін. I never chat on Skype. Мен ешқашан Skype-пен сөйлеспеймін. I often chat on social media. Мен жиі әлеуметтік желі арқылы араласамын, сөйлесемін. I never send a letter. Мен ешқашан хат жібермеймін. Міне бүгінге сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет. Видео ұнаған болса, лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Goodbye.